Ақтөбеде абысындар соттасып жатыр. Келіншектер үйге таласуда. Атадан біріне мал, ал екіншісіне үй қалса керек. Кейін екеуі өзара келісіп, бірі малды, екіншісі үйді өзара айырбастайды. Бірақ бір-біріне деген сенімнен айырылған ағайын ауызша келісімнің кесірінен енді далада қалмақ. Кіші келін сот орындаушыларды әкеліп, абысының 4 баласы 8 немересімен бірге үлкен үйден қуып шықты. Айымгүл апа осы үйде 20 жылдан бері тұрып келеді. Мал бағып, бақша егіп, 4 баласын бағып жеткізген ата енесінде осы қара шаңырақтан шығарыпты. Ал мына үйдің әрбір кірпішін қалай қалағаны апаның әлі есінде. Ал бүгінгі таңда осы үйден айырылып қалып отыр. Соттың шешімі шыққалы бұл шаңырақ азан-қазан болды. 60-қа таяған ана 4 баласы шиеттей бала шағасымен далада қалып отыр. Кезінде осы үйді қайын інісінен малға сатып алғанын айтады. Сот деген ешқандай мені сөйлеттірген жоқ. 6 процесс болды. Ешқандай сөйлеттірмейді. Деп Гүлнәр екеуі бір-біріне SMS жіберіп отыр. Кәдімгі соттымен екеуі ойнап отыр. Потому что ауызша айта алмайды, мына мылқау қатын. Сен қатын неге келдің? Сен қатын деп тұрып маған сөйледі. Осы сен қатын бәле болдың ғой маған деп. Мен осы жақтан 10 шақты адамды апардым мен дейтін. Акиматқа шейін апардым, мен үшін барды жұмысын тастап. 10 адам апардым, 10 таза. Мына өлімтіктер неге келдің дейді. Ауызша келісім жасалып 20 жыл бойы қара шаңырақтың түтінін Айымгүл апа түтетіп отырады. Қолына сол кезде қайын інісі қолғатта қалдырыпты. 20 жыл бұрын 4 бас малға олар айырбастап, сол туралы қолхат бар, бірақ қолхатта ешқандай мекенжай көрсетілмеген, сондықтан ол сотта ешқандай құжат сот бұл түсініктемені, яғни ешқандай құжат есебінде қабылдамай отыр, мойындамай отыр. Дүние мүлкі бала шағасымен бір күнде далада қалған отбасы әзірге көрші көлемнің ауласын сағалап жүр. Мен көрші беріп тұрмын, бүкіл дүниенің бәрі далада міне. Мен қайда барамын, мен не айтам? Не істеуге болады мына тұстардың бәрі далада жатыр міне. Ертең алтын күз мен қайда барамын мен? Далада тамақ істеп жатырмын. Айымгүл апа барлық құжаттары қолында бола тұра осы үйді атына аудармапты. Ал 20 жылдан кейін кіші келіні сотқа жүгінген. Күйеуім қайтыс болды, 2 баласы менің кейін 2 баласына тиесілі ол жеке өзінің басының жеке мүлігім емес бұл деген. Мен ол не 20 жыл тұрды деп сонда мен бұл үйді тап кетуім керек па бұларға? Әділдік қайда, заң қайда сонда мен неше жыл болды, бір жыл болды мені соттасқаным. Әлі күнге дейін міне 6 ай өтіп кетті. 6 айдың өзіне шақ деп міне 6 шаға кетіп барады, міне бірінде кеше бірінде 6 ай болды. Абысын тату болса аз көп, алайда қара шаңырақ дауының әзір басылар түрі жоқ. Жеңілген тарап енді жоғарғы сотқа жүгінбек. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-арна, Ақтөбеден.